Абай Құнанбаев, екінші қара сөз. Мен бала күнімде естуші едім, біздің қазақ сартты көрсе күлуші еді. Енеңді ұрайын, кең қолтық шүлдірлеген тәжік, арқадан үй төбесіне саламын деп қамыс артқан, бұтадан қорққан, көз көргенде әке үкедесіп, шығып кетсе қызын боқтасқан, сарт-сұрт деген осы деп. Ноғайды көрсе оны да боқтап күлуші еді. Түйеден қорққан ноғай, атқа мінсе шаршап, жаяу жүрсе демін алады. Ноғай дегенше ноқай десеңші, түкке ыңғай келмейді. Солдат ноғай, қашқын ноғай, башальшік ноғай деп орысқа да күлуші еді. Ауылды көрсе шапқан, жаман сасыр бас орыс деп. Орыс ойына келгенді қылады деген, не айтса соған нанады. Ұзын құлақты тауып бер депті деп. Сонда мен ойлаушы едім. Ей құдай-ай, бізден басқа халықтың бәрі антұрған жаман екен ғой, ең тәуір халық біз екенбіз деп әлгі айтылмыш сөздерді бір үлкен қызық көріп қуанып қалушы едім. Енді қарап тұрсам, сарттың екпеген егіні жоқ, шығармаған жемісі жоқ, саудагерінің жүрмеген жері жоқ, қылмаған шеберлігі жоқ, өзіменен өзі әуре болып, біріменен бірі ешбір шаһары жауласпайды. Орысқа қарамай тұрғанда қазақтың өлісінің ақиреттігін, тірісінің киімін сол жеткізіп тұрды. Әке балаға қимайтұғын малыңды кірелеп, сол айдап кетіп тұрды ғой. Орысқа қараған соң да орыстың өнерлерін бізден олар көп үйреніп кетті. Үлкен байлар да, үлкен молдалар да, ептілік, қырмызылық, сыпайылық бәрі соларда. Ноғайға қарасам солдаттыққа да шыдайды, кедейлікке де шыдайды. Қазаға да шыдайды, молда медресе сақтап дін күтуге де шыдайды, еңбек қылып мал табудың да жөнін солар біледі, салтанат, әсем де соларда. Оның малдыларына құзғын тамағымыз үшін біріміз жалшы, біріміз қош алушымыз. Біздің ең байымызды сәнің шақшы аяғың білән пішіратырға қойған идан түгіл шық сәсік қазақ деп үйінен қуып шығарады. Оның бәрі бірін бірі қуып, қор болмай, шаруа қуып, өнер тауып, мал тауып зор болғандықтың әсері. Орысқа айтар сөз де жоқ. Біз құлы, күңі құрлы да жоқпыз. Бағанағы мақтан, бағанағы қуанған, күлген сөздеріміз қайда? 1890 жыл.